Елімізде күнделікті тұтынатын күн бағыс майы қымбаттап барады және қымбаттай бермек. Бұл мамандар болжамы. Мәселен, тек былтырғы жылмен салыстырғанда өнім 1,5 есеге өскен. Әсіресе, өзімізде өндірілетін күн бағыс майының бағасына бақылау болмай тұр. Жалпы мұндай қымбатшылыққа не себеп? Информбюро тілшілер зерттеп көрген еді. Әріптестер. Қызылордада да күнбағыс майының бағасы соңғы бір айда қатты өскен. Бұған дейін сұйық майдың 5 литрі базарда 3800-3900 теңгеден сатылса, қазір 4300 теңгеге көтерілген. Ал ірі сауда үйлерінде майдың бағасы тіпті қымбат. Онда күнбағыс майының 5 литрі 4500 теңгеден сатылып жатыр. Бірақ кем дегенде 4200. 4200 қымбаттаған, 400 теңгеге қымбаттап кеткен ғой. Қандай пакеттің өзіне 10-15 мың кетіп тұр ғой. Азық-түлікті көтермеген отырыс болар еді. Шаманы ұстаса ыңғайлы болар еді, да, жақсы. Сонымен қатар Нұр-Сұлтан, Атырау, Ақтау қалаларында да күнбағыс майының бағасы күрт қымбаттаған. Әсіресе Атырауда сұйық май ең қымбат бағамен сатылып жатыр. Онда майдың 1 литрі 849 теңге. Ал Петропавлға күнбағыс майын тасымалдаушылардың айтуынша, солтүстікте сұйық майдың бағасы 1 жылдың ішінде 2 есеге өскен. Мәселен, былтыр жазда 1800-2000 теңге тұрған 5 литрлік сұйық май қазір 3500-нан басталып 4000 теңгеге дейін жетеді. Тасымалдаушылар оны зауыттан қымбат бағаға келетінімен түсіндіреді. Сөздерінше, әсіресе отандық өнімдердің бағасы тым шарықтап отыр. Масло с России. Ресейден келетін сұйық майды ғана аламыз. Өйткені импорттық май 60-70%-ға қымбаттаса, өзіміздің өнім тіпті 100%-ға өсіп кетті. Бәрін оңтүстік пен батыстағы қуаңшылықпен байланыстырады. Саудагерлердің өздері күнбағыс майының бағасы ай сайын құбылатынын айтып отыр. Олар зауыттан 5 литрлік майды 3300-3600 теңге төңірегінде сатып алатынын және оған небәрі 10% қосып сататынын айтады. Ал өндірушілердің өздері 5 литрлік өнімді нарыққа 2500 теңгеден шығарып жатқандарын айтады. Ал ауыл шаруашылық мамандары биыл өнім мол болады деп айта алмаймыз деп отыр. Себебі шикізат көлемі, яғни күнбағыс алқабы азайып кеткен. Сондықтан баға әлі де өсуі мүмкін. Май өнімдері қауымдастығының өкілдерінің сөзінше, шикізатты сатып алудан бастап түрлі қиындықтар кездеседі. Ең алдымен трейдерлік компаниялар өндірушілердің алдын орап кетеді екен. Дихандардан ірі көлемде шикізатты сатып алып қоймада сақтайды. Ал ірі зауыттарға жетпей қалады дейді мамандар. Шикізатты өңдеп оны дайын өнім ретінде шығару зауыттар үшін қымбатқа түседі екен. Сарапшылардың зерттеуінше елде сұйық майдың бағасы былтырға қарағанда 1,5 есеге қымбаттаған. Сауда министрлігі нарықтағы бағаның бұлай шарықтауын әлемдік тенденцияға балап отыр. Айта кетсек, күнбағыс майын өндірушілерге бағаны тұрақты ұстау үшін тұрақтандыру қорлары арқылы арнайы ақша бөлінеді. Соған қарамастан сұйық май құны ай сайын шарықтап отыр. Бұған шағымданған халық антимонополия комитетіне арызданған. Алайда комитет жыл басынан бері бағаны аспандатқан тек 2 кәсіпкерді тергеп, ескерту жасаумен шектелген. Дена Сапарқызы, Абай Нұржанұлы, Руслан Жасұланұлы, Мақсат Жақсыбаев, Информбюро. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.